там не дейсің? Брусли, сен шақырып жатыр, завтрак ішсін дейді. Мен Брусли емеспін, мен Джеки Чанмын, қазір барам. Я, кім болсаң да тезірек кел. Мектеп жоқ, каникул болғаны қандай рахат, я? А, айтпақшы, бүгін мама-папалар Астанаға кетем деген, кетпес бұрын Мегаға барып қыдырамыз деген мама. Да? О, ес! Бүгін шопинг жасаймыз ғой онда. Я, өткендегі кофтаны аламын бүгін. Қайсы? Гуччи ма? Я. Мен аламын оны. Мен таңдаған нәрсемен жарнаспаш. У тебя чё, вкуса нету, а? И не болсын шама, прикол ұстадым ғой тек. И так ман сен вкусын ұнамайды. Менің вкусы нормальный, если чё. Мектептегі ең стиліне кинетін мен шығармын. Зато мен киімдерім брендовый, курткам таза италияныка. Ой, құтты болсын. Жөндеуге келем екен? Қазір клейлеп қойдым, жарты сағат тұрсын. Егер клей ұстамаса, тіктір туға жет. Туф, кешке балдар мен футбол ойнайын деп келісіп қойып едім. Енді өзің ғой, бір аяғы жеткізбей, жартып тастай бересің. Әде емес қой, доп тесем болды, алды жыртылып қала береді. Қайтсын енді, Қытайдың арзан аяқ киім болғандықтан тез жыртылады ғой. Абай келді ма? Жоқ. Сол бала қайда жүр өзі, дүкенге жұмсасаң құрып кететін не әдет осы? Аязыта келді, тапақтарынды дайындандар. Құмаш, қайда Аязыта, қайда жүрсің? Міне, мен сендерге киім алып келдім. Мынау саған, ал мынау саған. О, онда сен точно Аязытасың. Мә, қайдан алдың оларды? Бұл киімді классасымның мамасы беріп жіберді. Онда ол кісілерге рахмет. Жүріндер, таңғасымызды ішіп алайық. Жарайды, жүріндер. Всем доброе утро. Астарыңызда амды болсын. Мам, пап, всем доброе утро. Қайырлы таң. Айлин, ағаң шақыр. Бағаны шақырдым ғой. Бар, шақыра ғой. Туй. Бош еш, біз сені айнақта күтіп отырып қо. Че ты ко мне пришлал, отвали? Қазақша сөйлеш, үйдің орысы болмай. Мен кіріл емеспін, мам, папа мне в русскую школу. Сонда да қазақша үйрен. Всем доброе утро. Қайырлы таң, балам. Кел, отыра ғой. Қайырлы таң. Ас болсын. Фу, опять это каша? Мам, давайте поменяем меню. Сколько ты можешь повторяться? Олай айтпа. Менюді емес, қызметшіні ауыстыру керек ау. Соны айтам. Адия. Мам, давайте в меню добавим суши. Было бы классно. О, суши! Та, пиццан, қосайкшы. Таңғы ас болғаннан кейін каша сияқты жеңіл ас жеу керек. Асқазанды қинамау керек. Мам, мен мынан жеңілмейді, пицца жекші. Пап, давайте заказим суши. Мама, завтраки басқа бір нәрсе дайындасыншы. Вот именно мы устали. Жемейміз болды. Жарайды, қызым. Жарайды. Айгүл, басқасын дайындашы.
Жарайды аға. Осығанда Аллаға шүкір. Иә, дұрыс айтасың, Аллаға шүкір. Қанша адамдар осыған жете алмай жүр. Толғы мен келсемін, бұған да шүкір етемін. Ал, астарың дәмді болсын, асап-асап тойып жеп алыңдар. Рахмет, Назым. Дәмді опты. Апамның ғолы алтын ғой, любой тамақты дәмді қылып әзірлейді. Иә, апа, кешке картошка ұрып жекші. Жарайды, бірақ көп мақтай бермеңдер, көз тиіп кетіп, күйдіріп алармын. Так, балалар, мамаларың екеуміз бүгін түнді Астанаға ұшамыз. Екі күн үйде болмаймыз. Мам, мен де барайыншы. Біз онда жұмыстарымызбен бара жатырмыз. Қыдыратын кезде сендер де ала кетеміз. Ой, үнемі осылай айтасыз, жарайды. Балалар, біз жоқта Айгүл апаларыңның назасын алмаңдар. Тыныш жүріңдер. Айтсаңыз болды ғой. Пап, ты мне деньги оставь, я буду послушным. Тек балдарыңызға емес, бізге де тасып кетіңіздер. А то этот жадный мальчик только о себе думает. Ты на меня похожа, наша прекрасная эгоистка. Сам ты такой. Жарайт. Барлығыңа жететін ақша тастап кетем. Рахмет, пап. А, мам, сізде жоқ кезде Айгүл апай менің оң қолымды шымшып көгертті. Айгүл не үшін шымшыдыңыз? Рас па? Гүлім ханым, Адия, сіз жоқ кезде жаман сөздерді көп айтады. Айтуға аузым бармайды. Бұл әлі бала емес пе? Білем, бірақ мәдениетсіз сөздер үшін шымшыдым. Мама, мен ойнап айттым ғой, тоқылдағы екенсіз. Ал сіз кеше холодильниктен колбаса мен сырларды сумкаңызға салып ұрлағаныңызды көргенмін. Ол ұрлаған жоқ, мен өзім ал дедім. Сендер жемеген соң ысырап болмасын деген. Пап, что такое ысырап? Ысырап емес, ысырап. Папа, а давайте на каникулах полетим в Мальдиву. Жоқ, қызым, Турцияға барамыз. Какая Турция? Мы на прошлом году в Турцию ехали. Да, согласна. Там все нищеброды. Жарай. Тек менде бір условия бар. Егер сабақтарыңды жақсы оқысаңдар, мен сендерді Мальдив аралына апарам. Ура! Алмаған бәрбір, қайда барсам да қарным тоқ болса болды. Мә, тағы екі жұмыртқа олса ғой, асқазаныма кішкене жетпей қалды. Алла Тағала қанағатшыл қолын жақсы өреді, сондықтан шүкір ет, қанағат деп айт. Айтпақшы, кеше мама, колбаса мен сыр алып келмеді ғой? О, міне, Құдай бере салам десе, холодильниктен ақ бере салады екен. Алып кел, жей. Так, тоқта. Маған бір идея келіп тұр. Одан да колбаса мен сырдан пицца жасайық. О, давайте онда өзімізге бүгін мереке ұйымдастырайық. Бәрекелді, ендеше кола менен. Әкел бізді. Бүгін бізде мереке. Айгүл ханым, келіңіз отырыңыз. Отырыңыз, сөйлесейік. Жарайды. Менің балаларымның тәртібі қалай? Жұмыс барысы деп жүріп, балаларыма көңіл бөле алмай жүрмін. Үлкен қызыңыз Жаннұрға аналық махаббат жетіспей жүр. Эгоистық мінезі өте басым. Айлин, бұзақылықты көп жасайды, внимание жетіспейді. Ал әдейілік кішкентай ғой, оған да атаның внимание жетіспейді. Сондықтан ол екі әпкесін еліктеп өсіп келеді. Тимур тым ерке. Бәрі де менің кінәм. Олай демеңізші, Гүлім ханым.
ешкім идеальный емес. Сіз балашағаныз үшін жұмыс жасап, осылар баршылықта өмір сүрсін деп барлығын жасап жүрсіз ғой. Ал мен болсам сізге қызмет қылып жүрмін. Мен де балашағама көңіл бөліп жатқан жоқпын. Мам, неге жылап отырсыз? Сіз бе жылатқан? Жо-жоқ, қызым. Олай деме. Біз сөйлесіп отырмыз. Бара ғой. Жарайды. Айгүл ханым, сізге көп-көп рахмет. Сіз үйге бара беріңіз. Мен балармен отырып әңгімелесейін. Азанда келерсіз. Рахмет сізге, Гүлім ханым. Сіз тамаша жансыз, керемет анасыз. Так, жігіттер, мен қазір пицца жасауға кірсем. Бекасыл, Абай, екеуің паластарды қағындар. Палас қаққан соң болды ма? Балдармен бір жеге шығын керек еді. Мен палас қаққым келмейді. Одан да ытыс жуа салайыншы. Сен жігіт емессің бе? Ытысты мен жуам, үй сыпырам. Кешке мамамыз келгесін, бәріміз пиццамен отырыс жасаймыз. Я, мама жұмыстан шаршап келген кезде үй таза тұрсын қайта. Келістік пе? Келістік. Гүлім ханым, демалыс бергеніңіз үшін рахмет. Сапарларыңыз сәтті өтсін. Рахмет, айтқаныңыз келсін. Мен сіздің WhatsApp-ыңызға онлайн билет жібергем. Балаларыңызды қыдыртып қайтыңыз, жарай ма? Рахмет сізге, Гүлім ханым. Мама, біз ше, біз қыдыруымыз керек еді ғой вообще-то. Сендер онсыз да қыдырып жүрсіңдер ғой. Ертең папаң екеуміз келгеннен кейін тағы да қыдырасыңдар, жарай ма? Жарамайды. Адия! Балаларымыз сізге аманат. Еш уайымдамаңыз. Сау болыңыз. Сау болыңыз. Мен шашып кеттім. Сәл сұда шеш, еркексің ғой. Так, дұрыстап қақтыңдар ма? Шаң кетті ма? Ойы, тексеріп аласың ба? Екінші рет қақпаймын, қолым ауырып кетті. Ой, осыларға бірдеңе айтсаң, істет айтып. Мен үй сыпырып шықтым. Енді шаңдарды сүртіп шықсам болды. Менде ешқандай жалып жоқ. Ооо, мама келді. Қалайсыңдар? Мама, неге ерте келдіңіз? Жұмыстан шығып кеткен жоқсыз ба әйтеуір? Жоқ, Ботақан. Ендеше неге ертерек келдіңіз? Менің сендерге сюрпризім бар. Қандай? Бүгін аттракционға қыдырамыз. Ура! Бүгін біз қыдырамыз. Сәлем, супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Мам, шопик не болды? Қыдырамыз ба өзі? Айгүл апайдың кесірінен қыдырмайтын болдық. Біздің билеттерді сол алып кетті балаларына. Жек көрем соң. Мам, қыдырайықшы. Йоу, че за собрание? А че меня нету? Кел отыр, отыра ғой балам. Кел, сен де отыр. Так, еш қайда қыдырмаймыз. Телефондарыңды қойыңдар. Одан да өзіміз отырып әңгімелесейік. Ал не әңгімелесеміз? Любой темаға әңгіме бар ғой. Иә. Так, жағдайларың қалай? Жақсы ма? Мам, у вас все нормально? А вы же у вас не спрашиваете, как у нас дела? А так-то у нас все отлично. Енді ана мен бала болып әңгімелесейік те? Ой, мам, қыдырайықшы лучше. Менің сыныпта Айзере деген құрбым бар. Ол мені қатты күлдірте береді. Молодцы. Айзере қайда тұрады? Мектептің қасындағы домда тұрады. Папасы әртіс екен. А онда Айзере әкесіне ұқсаған екен ғой, иә? Иә. Гуля. Жүргеттік. Нотариуске баруымыз керек. Менің керегім бар ма? Мен балаларыммен сөйлесіп отыр едім. Кейін сөйлесесің. Конечно, керегім бар. Фирма сенің атыңда ғой. Жүргеттік. Қазір ендеше. Онда сосын отырып сөйлесеміз, жарай ма?
бәрі осы ғой. Неге сен осы веч недовольнасың? Име өзім білетін шығармын. О, Батыл, давай Жанка ответ бер. Придурки. А ты дура. Мама, сізге тағы да рахмет. Я, рахмет сізге. Сендерге қатты ұнаған сияқты ғой. Әрине ұнады. Әсіресе маған сырғанақ пен сырғанағын ұнады. Тоқтамай сырғанадым. Кішкентай балалар ойнайтын жерде не істеп жүрсің өгіздей болып. Маған машинаға отырғанын ұнады. Сосын шарик ататын ойын ұнады. Ей жандарым, сендер қуансаңдар болды. Аллаға шүкір. Үйдің іші суып кетіпті. Бәріміз шаршаған сияқтымыз ғой. Енді дым білмегенде ұйықтап қалатын сияқтымыз. Иә, көрпелеріңді бүркеніп ұйықтай қойыңдар. Жарай ма? Ремонт біткен соң жылуды да беріп қалар. Жылзай, маған төсек салуға көмектесші. Кеттік. Мама, қайырлы таң. Қайырлы таң, балам. Қайырлы таң, мам. Бегасыл, тамағына ауырып қалған ба? Иә, қара шай ішсем кетеді. Температурасын қараш? Температурасы жоқ, мам. Мам, үй сақындап кетіпті. Түнде тоңдым. Алло, Гүлім ханым. Сәлеметсіз бе? Қалыңыз қалай? Я-я, жақсымыз. Үй салқындап кетіпті. Жо-жоқ, өз үйімді айтам. Я сол балаларын дөліп тұрғаным ғой. Бір-екі күн сіз неде бола тұрсақ. Рахмет, өзіңізді айтып қалдыңыз ғой. Я-я, жеткен соң хабарласам. Рахмет сізге. Балалар, тезірек шайларын ішіндер. Кетеміз. Үйде тұру арман шығар, е құдайым. Қандай керемет үй. Мама, бұл үйде тұру үшін көп ақша керек қой, е? Бізге де осындай үй берсін. Әмин, жүріңдер тез. Вы вообще кто такие? Что вы делаете в нашем доме? Мамаға звондайық, срочно! Керек емес. Маман білет, мен балаларым бір-екі күн осында болады. Шайпайларын ішіп болған соң тұрады. Вы сперва должны о нас заботиться. Сіз сол үшін ақша алып отырсыз. Мен міндетімді білем. Сыйысып отыра қалыңдар. Ода тұрған не бар? Қазір шайларын ішіп болған соң тұрады. Нет, я не буду с ними сидеть. Они на больных похожи. Я не хочу, чтобы рядом со мной кто-то сидел. Мына баланың үстінен сасығы шығып тұр, фу. Так, дастарханға біз отырамыз, немесе мыналар отырады. Назым, балаларды бөлмеге апарш. Жарай, танашым. Қарама маған олай, бишара. Я не виновата, что у вас такая жизнь. Чтобы хорошая жизнь была, мамаларының басын жасату керек еді. Мамама, тіл тигізбе сен олай. Тима, не дит, но? Это наш дом. Мы здесь хозяины. Валите отсюда. Қойындар, балалар. Назым, тез бөлмеге барындар. Бол. Бол. Оңбағандар неме, бай болса болды ма не, жеме ақ қойыппыз тамақтар. Өздерінің бастығы негесің сол? Маман аяк беттің бі? Екінші дайық енді, көздеріне көрінмеуге тырсайық. Мүмкіндік болса, осы бөлмеден шықпай ақ қойықшы. Түрлерін көрінгенмен ұтызды. Бірақ мұнай, біздің еге қарағанда жылы әдемі екен. Фу, я не буду это есть, оно безвкусное. Сен алдымен жеп көрсенші,
жақсы көретін едің ғой. Теперь не люблю. Сказал нет, значит нет. Менің де таңазанымен аппетитім бұзылып кетті. Ішімнің орындықтан жағымсыз есі шығып тұр. Ендеше мен де жемей. Мама келген соң, сіз дұрыс тамақ бермеген жайлы айтамыз. Кеттік, біз жемейміз, балаларыңызға бере беріңіз. Надоел уж. Вот именно. Бес мне уже это, Айгуль. Уволить надо ее. Осылардың кесірінен біз кеше қыдар алмай қалдық. Бамжи приперлись. Соны айтамын. Мы тут главные. Так что они должны следовать по нашим правилам. Надо наказать. Менде бір идея бар. Отлично. Мы им покажем, кто тут главные. Чтобы жизнь малины не казалась. Ау, не боп қалды? Кітаптар шашылып қалды. А, я ештең етпейд. Қазір жинап алам. Сіздің жұмысыңыз ғой, дұрыс па? Я, я, әрине. Это тоже уберите. Салам алейкум, аттарың кім? Не қылмақсың оны? Сұрақ қойғанда жауап бер. Ақшаларың жоқ екенін білеміз. Хотя бы есімдерің бар шығар. Не керек сендерге? Кеше жақсы қыдырдыңдар ма? Я қыдырдық, киноға бардық, ойын ойнадық, чегін жедік. Ал не болды? Қызық болды ма? Я қызықты болды, Құдайға шүкір. Кеше біздің орымызға сендер қыдырдыңдар, біздің ақшаға. Енді не айтпақшысыңдар? Теперь верните нам эти деньги. Қалайша? Вам просто надо с нами поиграть во дворе. Тоқ қиындығы жоқ. Ойнасақ, ойнайық, дос болғаны жақсы. Естен шықпайтындай дос боламыз. Кетті кенеше сыртқа. Ойның шарты былай. Қазір түсіндіремін. Сендер түртілерін көздеріңді жұму керексіңдер. Стоп деңде тоқтап қаласыңдар. Вы должны прокрутиться вокруг себя и найти нас. Балабақшаның ойыны қызық емес екен. Басқа ойын жоқ па? Ал бізге осы ойын қызық. Жарайды, ең бастысы дос болсақ болды. Балалар, бір үзім нан бере аласыңдар ма? Қарным ашет. Вы вообще кто такая? Для в проходной двор, что ли? Валите отсюда. Тек нан мен су сұрап тұр ғой. Жалқы масаған. Дадим, не дадим. Это мы решаем. Не деген сараң едіңдер? Иден кетіңіз, қазір полиция шақырамыз. Бір үзім нан болса жетер еді. Мен қазір барып алып келейін. Мам. Мама. Не болды балам? Маған нан бересіз бе? Оны кімге? Кейінірек түсіндіремін. Жарайды қазір. Жете ме? Я, жетеді. Рахмет. Ас болсын. Мінекейіңіз, ас болсын. Ой, балам, рахмет, балам. Өркенің өссін, арманың орындалсын. Әмин. Ал, достар, ойнымызды бастайық. Бастасақ, бастайық. Ал, көздерін жұмындар. Ортаға шығып, көздеріңді жұмып айналыңдар. Когда мы скажем стоп, остановитесь. Ал, давайте, кеттік.
Стоп! Атака! Біз бұлай келіспеметік қой! Біз деп жатысынды! Алмаған бұл кейім наптыр. Жанаға қайыр сұраған кісі. Тыныш! Балалар, неге шулап атсындар? Мама? Бұл сіз ба? Мам, сізде құлпырып кетіпсіз ғой. Әдемі көрткей болыпсыз. Не болған сендерге? Тыныштық ба? Тыныштық емес, мен мамам кейімін шешініз. Не жой, рұқсатсыз кесіз. Через два дня мама прилетит, и вы ответите за все. Не деп тұрсындар өздерін? Өз ақшама сатып алған кейім. Қалай-қалай сөйлейсіндер? Гүлім! Айгүл ханым, кешіріңіз. Балалар бірдеңе деп сөйлеп қойды ма не? Не болып жатыр мұнда? Мам! Сендерге айттым ғой, бір-екі күн шыдай тұрмайсыңдар ма? Адамды ұятқа қалдырып. Балаларыңыз маған бәле жауып жатыр. Дұрыстап тәрбие бермейсіз бе? Ұят емес бе? Кешіріңізші, Айгүл ханым. Мағжан! Ау, қазір. Тыныштық ба? Ешқандай да тыныштық емес. Мына жабай балаларыңызды алыңызды үйіңізге қайтарыңыз. Үйіме ойнасын деп шақырып едім, өкініп қалдым. Срочно қайтарыңыз. Кешірім сұрайым. Әй, неге тыныштырмайсыңдар? Неге тыныштырмайсыңдар? Қана, жүріңдер үйге. Папа, бұл бұзымыз ғой, не болып жатыр? Бұл пранк па? Ай, айналайындар ау, YouTube-ті көріп, той баласындар да жүресіңдер сосын, нәрсеге сеніп. Қана, тұрмаңдар, жүріңдер, жүріңдер. Кеттік. Жүр, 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 жүр. Жүріңдер, бұл тез, тез. Кешіріңіз. Жүр. Пап, скажи, это прикол? Чего ты тауық құра? Әй, сендер не істерің дұрыс па? Өздерің үйлерің ғой. Қана кіріңдер. Мына үйде тұрғанша үйсіз жүрген жақсы ғой. Пап, не мынау, мен үйіме апарыңдар. Пап, үйге барам, мені мамаға апаршы. Сендер әптен беттеріңе кеткенсіңдер. Адам құсап мамаларың ана байдың үйіне апарғанда неге тыныш жүрмейсіңдер? Қана кіріңдер енді үйге. Бол, тез, кір, тез. Жүріңдер, жүр, бол, тез, тез. Бас аяғыңды. Жүр. Жесендерші, ауыздарына салып беру керек пе? Мүмкін менің жасаған тамақтарым ұнамай жатқан шығар. Мама, сіздер кино ойнап жатқан жоқсыздар ма? Түсіндіріңіздерші, не болып жатыр өзі? Сендерге не болды? Аспана салбырап түстіңдер ме? Мен қазір 2 сағатқа офисқа барып келем. Гүлім апайларын айтқан тыңдап, шуламай тыныш отырыңдар. Сонда бұл біздің үй ме? Ендігімнің үйі. Ура, арманымыз орындалды! Біз неге бұл үйде отырмыз? Вот, кім түсіндіре алады осыны? Это мне сон снится. Ущипните меня кто-нибудь. Ау, больно. Так, стоп. Не болса да? Бұл жерде бір сиқыр болған. Была же ты попрощайка.
она нас что-то спрашивала, верно? А, да. Из-за нее мы упали в такое положение. Айтпесе, папа, мама, астанаға кеткен. Точно! Что мы должны сделать, чтобы было как раньше? Оны білмедім. Сен үлкен емессің ба, шешімін тап. Апатай, мен бұл үйде тұрғым келмейді, іші өте лас. Жылдызай жігіттер, енді біз баймыз, ақшамыз көп біздің. Так. Мен мамадан көп ақша алып шопинг жасамасам. Ал мен 10 кроссовки алмасам. Ал мен қарным тойғанша көп шоколадтар алмасам. Бірақ біз ана байлар құсап өзінше болып кетпейік. Дұрыс айтасың. Басқа-басқа біз ондай болмаймыз. Біздің жүрегімізде иман бар. Ал балалар қолдарын жуындар ма? Қаны, тамақтан алыңдар. Фу, пап, что это? Эй, фу, нес, Аллаға шүкірді. Пап, мен мұнан жемейм, жаман. Пап, закажи что-то нормальное, пиццу, суши, я не буду это есть. Пап, вы что издеваетесь? Булытке беретін тамақ, өзен жендер, жемейм. Жаннұр, Жаннұр, эй, сендерге не болған? Күнде жеп жүрген тамақтарың ғой, қаны, жендер. Сколько это уже может продолжаться? Синали кунби жусинби? Ясни цуринба? Наши родители больше не бизнесмены. Другой водитель, а другая прислуга. Тұрып жатқан үйіміз мынау. Қарын ашса, картошканы тазала. Жуыну үшін су ұсту керек. Жылу жоқ, удобство жоқ, завтрак жоқ. В общем, ақша жоқ. Мен де қиналып кеттім. Біз соншалықты не істедік? Вот, біз не істедік негізі? Мы сделали что-то не так. Чтобы было как раньше, надо ответить на этот вопрос. Что мы сделали не так? Мен мысалы Айгүл апайға тыныштығын бермей, тамағы жақсы болса да, жаман деп айтқаныма қатты өкінемін. Қазір соның тамағы болса кен, жарқынай. Мен де оны мамама жамандағаным үшін қатты өкінемін. А я сожалею о том, что я издевалась над её детьми. Оказывается, она это всё терпела ради своих детей. Енді түсіндім қателігімді. Вот ответы на вопрос. Мы были гордыми эгоистами. Но мы же не знали, что это плохо. Енді біз сундук. Сосын? Мы должны искренне раскаяться, попросить у них прощения, и вдруг все вернется на свои места. А если ничего не изменится? Онда оны білмедім. Мен мың қарық бес рет ұйықтап тұрсам да, осындай жағдайға түсеміз деп ойламаппын. Папамыз айтушы еді ғой, Алла тағала не сұрасам соны береді. Біз де сұрап көрейікші. Иә, дұрыс айтасың. Когда нас папа учил Корану? Ай, зря мы не выучили. А может, Тимирхан, ты знаешь? Ты же учил Коран. Хорошо, я попрошу за всех. Ауз биляхи мина сайтани ратим бисмиляхи рахмани рахим. Альхамдуллахи робилами рахмани рахим. Мәлікі өмеген, яқана бұды, яқана астағы меқден насирот әлмұстым, сирот лайын алған қиқа рүң мақты беғді көмәді өлін. Құвала құвады, Алла құсымады, ләмлі жеті валя мұлят вөліне күлі күлі құваған ақат. Құвала құвады, Алла құсымады, ләмлі жеті валя мұлят вөліне күлі күлі құваған ақат. Е, Алла, бізді кесері көрс. Аумин. Ас болсын. Рахмет. Мам, Гүлім апайдың фантезиясы жоқ па? Завтырқа басқа тамақ жейікші. Хорошо. Сосын мен бүгін балдармен қалада болам. Жарайды. Айтпақша ана ақшасы жоқ балар емес пе? Смотри у меня.
Мам, менің қазір жалаяқ достарым жоқ. Менің қазіргі ордам өзімен сияқты крутойлар ғой. Жарайды. Онда Каспи Голдыңа 50 мың аударып жіберем. Жетеді, рахмет, мам. Мам, мен де бүгін балалармен киноға барам. Бірақ ма, 50 мың жетпейді. 100 мың аударып жіберіңізші. Хорошо, балам. Бара ғой. Жібердім. Барана Жұлдызай мен Назым шақырып кел. Неге мен? Абай барсын. Сенің жасың кіші, бар. Кеше сыныпта Мери деген қызбен төбелесіп қалдым. Шашын аямай жылдым. Бүгін енді директордың алдына шақырмаса болды. Еш уайымдамасай. Бізде ақша бар емес пе? Мама любой адам сатып алады. Иә, директор менен қорықсын қайта. Одан да тик-ток түсірейікші. I like the way you write it, I saw me, it look like sirens, just like five. Oh, I got five. Has you put some ice on my bed? Жылдызай, дұстап білесейші. Өзің дұстап біле? Мен саған қарағанда жақсырақ билеп тұрмын. Сен жаман билеп тұрсың, мен күшті билеп тұрмын. Сен өзіңе қарап ал, мен күштірек билеп тұрмын. Жаб аузыңды. Өзің жаб аузыңды. Так, мен екі күнге Астанаға жол жүрем. Болды, уайымдамаңыз, мам. Гүлім, балалар өзіне аманат. Айгүл ханым. Үй жақта құбыр бұзылып, жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр еді. Соның салдарынан қазір үйде жылу жоқ. Түсіндім. Балалар өзіңмен бірге екі күн осында тұрсын. Рахмет сізге. Келсін, келсін. Как раз, как раз. Суға шомылдырамыз. Қысып көреміз. Тағы да бірдеңе шығармай тыныш отырыңдаршы, келістік пе? Я, келістік. Ойындамаңыз, шанашым. Тәртіпті болып жүреміз. Жұмысыңызды жасай беріңіз. Уәде береміз. Енді киімдеріңді гардеробқа апарып қойыңдар, мен қазір келем. Жарай ма? Қорықпай келіпті ғой. Иә, өз бастарына келтіреміз қазір. Олар бізден қорқып отырған шығар. Жүріңдер, енді біздің кезек келді. Өмір алмай кезек, жүріңдер. Еу, өмір алмай кезек екен, е? Кезінде мазақтап қорлап едіңдер. Иә, қалай екен? Тоңбай жүрсіңдер ма? Қарындарым тоқ па? Енді біздің кезек келді. Біз жаласуға келім жоқ біз. Біз қателімізді түсіндік. Кешірім сұрауға келдік. Иә, біздікі қателік болды. Кешірім сұраймыз. Біз түзелдік, кешіріңіздерші. Біз сын зүректен қателімізді түсіндік. Бірінші Алладан, екінші сіздерден кешірім сұраймыз. О, мы вернулись! Бұл немене, түспәлді сықырма. Біз қайта бай болдық. Мен сындым. Біз өзгеру үшін қайтып келдік. Дұрыс айтасын, Адия. Мы были неправы. Мы не должны были себя вести так. Біз бай болғанымызбен, бізде рухани байлық жоқ болатын. Сендер көрген нәрсені бізде көрдік. Жол болғанша, дос болай. Ең бастысы тәубемізге келдік. Дұрыс айтасын. Келді, ендеше дос болай. Балалар, бір үзім нан бере аласыңдар ма? Я, yeah, я, yeah, бар!